Тереңкөл ауданы Осьмерыжск ауылына су құбыры тартылып пайдалануға берілді. Бұл игілікті ауыл тұрғындары ұзақ күткен. Бұрын ертіс суын пайдаланып келген халық енді ауыл төріне келген таза суды тұтынады. Су құбыр бүгін ашылайын деп отыр. Алла! Су құбырының құрылысы биылғы жылдың мамыр айында басталған. Жоба құрылысы қазан айында аяқталып, республика күні қарсаңында пайдалануға берілді. Құны 350 миллион теңгені құрайтын жоба халықтың көптен күткен қуанышы. Өте көптен күткен су енді Осьмерыжск ауылы негізінен 323 жыл тұрғанына сол уақыттың ішінде ешқандай су болмаған ертістен пайдаланатын. Осьмерыжск ауылында 75 аула бар, 200-ден аса тұрғындар тұрады. Бәрі де өте шексіз алғысын айтып жатыр. Су құбырының жалпы ұзындығы 14 шақырым. Бүгінде барлық аулалар қосылып, ауыз судың игілігін көріп жатыр. Аудан әкімі бірқатар шаңырақтың табалдырығын аттап, игіліктің дәмін де татты. С областного, чисто с областного бюджета выделили. Су құбырына қаржы облыстық бюджеттен бөлінді. Осындай шағын ауылға қолдау білдіріп жатыр. Аудандық мәслихат депутаттары жұмысты жіті қадағалады, сапасында тексеріп отырды. Әрине, барлығы халық үшін, үйлеріне келген игілік үшін шағын ауылдың тұрғындары қуанышты. Очень хороший, вода отличная. Су өте жақсы ағып тұр, дәмі де тілі үйрет. Бізге қамқор болып жатқан мемлекетімізге рахмет. Өте қуаныштымыз. Ауыл мемлекеттің қуаты, сарқылмас қазынасы да ауыл және оның тұрғындары. Көптен біз суды тоқтық. Мен су келді. Сол енді айтатыным түгелдерге қызықтай берсін осы су, потому что өзіміз біз ертістен таситымыз, ауырлау қыстыгүні. Жаздыгүні как-то ничего, но қыстыгүні ауырлау. Сонда енді өткізді, соған енді көптен түгелдеріне рахмет айтам мен. Су құбырының мұнарасы ауыл маңында жаңа нысан көпшілікке қызметін бастап кеткен. Открытие водопровода. Вода – это большое значение в жизни человека. Су құбырын пайдалануға беріліп, қуанып жатырмыз. Су адам өмір үшін аса маңызды. Сондықтан ауыл тұрғындарының қуанышы шексіз. Әрбіріміздің шаңырамызда су бар. Слова благодарности акиму Павлодарской области. Осылайша шалғай ауылдың тұрғындары заман игілігіне қолдар жетіп, көңілдері марқаюда. Тереңкөл ауданында халық үшін атқарылатын шаралар алдағы уақытта да жалғасады. Жанасыл Серікбол, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат, Тереңкөл ауданынан.